Жаңа оқу жылының басталуына санаулы күндер қалды. Ал Төлеби ауданына қарасты нөмірі 3-ші Патшайым Тәжібаев атындағы орта мектепте күрделі жөндеу жұмыстары әлі күнге дейін басталмаған. Естеріңізге сала өтейік, ағымдағы жылдың тамыз айында даулы мектеп туралы бейнематериал арнамыздың жаңалықтарынан көрсетілген болатын. Бұхара мен биліктің наразылығын тудырған мектеп құрылысы туралы облыстық мәслихат депутаттары тіпті өңір басшысының өзі де іссапар барысында танысып, құрылыс жұмыстарын қарқындатуды жүктеген еді. Сонда қалай 40-ке дейін бітірмедіңіз? Жоқ, бұл кісілер. Жоқ, біз олардың енді алғаны бар жоқ 15 күн уақыт. 15 күн болды. Мемлекет сатып алып қайта-қайта бұзып жатыр. Күрделі жөндеу жұмыстары тиісті мерзімнен кеш басталған Патшайым Тәжібаев атындағы 800 орындық мектеп құрылысына 120-дан аса жұмысшы жұмылдырылып, дәл қазір қарқынды түрде жүргізілуде. Оқушыларын 22 автобуспен екі мектепке тасымалдап оқытып отырған білім ұясының мәселесі жыл соңына дейін шешілмек. Жалпы біздің енді ауданымызда бір-екі себептерге байланысты мемлекет сатып алудың кешетуіне байланысты 4 мектеп кешеуіледі. Бүгінгі күнде біз енді 3 мектепті тапсырдық. Оның 2 мектебінде балдар оқып жатыр. Енді жаңағы өзіңіз айтқан жаңа нөмір 3-ші тәжірибе мектебі 20-шы желтоқсан күні толығымен бітеді. Егемендіктің 25 жылында Төлеби ауданына қарасты 51 елді мекенде су жүйесінің құрылыстары жүргізілген. Десе де Ленгір қаласын ауызсумен қамтамасыз ету жұмыстары 6 жыл бойы созбалаңға салынған. Ленгір қаласының ойлы қырлы болуына байланысты біраз жаңағы ақаулар пайда болып жатыр. Бұл енді жаңағы біз енді сол Ленгір қаласына келетін суды 8 шақырымнан алып келеміз. Бұл жөнінде де арнайы енді қазір қылмыстық іс қозғалған. Жаңа енді сіздің сұрағыңызға байланысты. Енді ол қабылған кезде де енді оған енді арнайы қазір біз енді толық жауап беру қиын, себебі қазір тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Шегініш жасай кетсек, өңір басшысы Жансейіт Түймебаев қазан айының соңында Төлебиге жасаған сапарында ауданға инвестиция тартуға басымдық беруді, мемлекеттің ауданға қаржылай жәрдемі 11 миллиард дотацияны төмендетуді жүктеді. Сондай-ақ бюджеттің қаржысын толықтай игеруді тапсырған еді. Сарайғаштан Төлебиге ротациялық әдіспен тағайындалғанына 3 айдан асқан Бұхарбай Рысқұлұлы Парманов қаржы үнемделуі мүмкін, алайда игерілмей қалу қаупі жоқ деп сөзін қорытындылады. Жұлдыз Жасұзақ, Руслан Насиров, Нар Ньюс.